Армысыздар, эфирде жаңа форматтағы ток-шоу «Астарлы ақиқат». Өзінен 14 жас кіші жігітке тұрмысқа шыққан келіншектің алдын ала құрған жоспары. 44 жастағы келіншекті жар етіп алған жас жігіт бұл қадамға не үшін барды? Ал өзінен 13 жас кіші қызға үйренген жігіт кәмелетке толмаған қызды алған үшін жауапқа тартыла ма? Махаббат жасқа қарамайды деп отбасын құрған жұптар астарлы ақиқатта. Сен ренжіме, ана келіншегің келін көңіліне келіп бар, келіншегің келмей тұрып бір сөз есіме түсіп қалды. Болуы мүмкін емес шығар. Кінә бір жақты мүмкін емес шаруа. Мен соны айтайын дедім. Кінә бір жақты болуы мүмкін емес. Кінә кімнен мысалға? Қазақтар неге ұлдары майдаланып бара жатырмыз? Неге шапалақтылық тамасқа? Сейсенбі күні КТК-да.